Келер жылдың бірінші қаңтарынан зейнетақының ең төменгі мөлшері 48032 теңгеден 53076 теңгеге дейін көтерілуі мүмкін. Бұл туралы ашық нормативті құқықтық акт сайтында талқылануға шығарылған қаржы министрлігінің 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасында көрсетілген. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап жалақының ең төменгі мөлшері 60 000. Мемлекеттік базалық зейнетақы төлемінің ең төменгі мөлшері 21907. Ал зейнетақының ең төмен мөлшері 53076 теңге болып бекітілсін. Сонымен қатар жасына байланысты және еңбек сіңірген жылдар үшін зейнетақы төлемдеріне жұмсалатын қаражат 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап 10.15%-ға көтеріле отырып белгіленсін деп жазылған құжатта. Бұдан бөлек келесі жылдың қаңтарынан айлық есеп мөлшері өседі. Биыл ол 3180 болса, 2023 жылы 3450 теңге болмақ. Бюджет жоспарына сәйкес ең төменгі күнкөріс теңгейі 40576 теңге болып бекітілмек.